бұл видеода сіздермен иррационал сан және рационал сандардың көбейтіндісі жөнінде қарастыратын боламыз ол былай екен сонда рационал санды мен иррационал санға көбейтетін болсам көбейту иррационал сан ол нәтижесі иррационал сан шығады екен бізде иррационал сонда көріп отырғандарыңыздай рационал санды иррационал санға көбейтсек жауабы иррационал сан шығады екен осы жерден видеоны тоқтата тұрып өздеріңіз дәлелдеуге тырысып көріңіздер жалпы дәлелдеуде қолданылатын кең таралған әдістердің бірі ол бізде кері жору әдісі қазір сол кері жору әдісін пайдаланатын боламыз сіздермен онда жазайын мында кері жору кері жору дегеніміз ол қандай мен рационал сан мен иррационал санның көбейтіндісін иррационал емес рационалға тең болсын деп кері жорайық онда мен соны жазайын міне рационал сан осыны біз иррационал санға көбейтеміз ғой міне иррационал жазайын енді біз ол иррационал сан емес бұдан рационал сан шықсын деп кері жорайық міне осы жерден қазір қайшылыққа келуіміз керек сонымен көріп отырғандарыңыздай бізде рационал сан деп тұр иә онда мен оның орнына бір қандай да бір а бөлінген б деген рационал санды алайын иррационал сан ретінде онда біз X деген бір иррационал санды алайық сонда рационал сан мынау иррационал сан болсын осы екеуін көбейтетін болсақ бізде нәтижеміз қазір жазайын ол неге тең болсын бір қандай да бір M бөлінген N түріндегі рационал санға тең болсын енді осы жерден X ті табатын болсақ X дегеніміз неге тең болады екен сонда x деп отырғанымыз иррационал сан алсан, яғни иксқа қатысты теңдеу шешсек бұл жерден X тең м бөлінген N көбейтілген б бөлінген A ғой яғни X-ті табу үшін онда теңдіктің екі жағында B бөлінген A ға бөліп тастаймыз сонда бұдан көріп отырғандарыңыздай мына екі бөлшекті бір біріне көбейтеміз ғой бұл сонда м б бөлінген A, N ға тең екен міне сонда X дегеніміз M мен b ның көбейтіндісі бөлінген A мен n n-ның көбейтіндісіне тең болды ал енді бұл жердегі бастапқа A, B, M, N деп отырғанымыз бүтін және натурал сандар ғой сонда біз X-ті қайтадан екі санның қатынасы ретінде жазып алдық демек онда көріп отырғандарыңыздай бұлдан менде не шық қалды бұл рационал сан деген шық қалды міне мынау яғни X деп отырғанымыз екі санның қатынасы ретінде жазыла алады екен онда x рационал сан ал бұл бізде көріп отырғандарыңыздай мына анықтамамызға қайшы ғой яғни иррационал сан дегенге қайшы болды сонда бұл рационал болса бұл бұған қайшы болады екен де міне қайшылыққа келдік сонымен көріп отырғандарыңыздай x дегеніміз иррационал сан бола алмай қалды бұл нені білдіреді сонда рационал санға иррационал санды көбейтетін болсақ ол рационал санға тең бола алмайды дегенді білдіреді демек онда бізде тек қана бір ғана нұсқа рационал санды иррационал санға көбейтетін болсақ иррационал сан шығады екен міне бұл бізде кері жору әдісі арқылы дәлелдедік